Сәлем, достар! Бүгін біздер Хаги Вагиді тірілтіп көретін боламыз. Достар, қараймыз. Ё-моё, енді Хаги Вагиді тірілтейін деп жатыр. Мен Бенмін ғой, иә. Қазір енді не көк Хаги Вагиді тірілтіп көретін боламыз. Бұл өте қызықты эксперимент деп ойлаймын. Достар, лайк басамыз, подписаться етеміз. Бұндай видеоларды өте не түсіру қиын, сондықтан лайк басамыз. Сіздің лайктарыңыз менің каналымды развить етуге көмектеседі. Ё-моё, достар, сіздің арқаңызда осының бәрі. Ё-моё, достар, шок контент. Енді қазір тірілтетін боламыз. Ол үшін Майнкрафтқа кіргенде бүйтіп қоямыз, мынаны істейміз. Көрдіңіздер ма, достар? Выживанияда, выживанияда, творческийде ондай істемейді, креативте. Не, қараймыз, достар, дұрыстап қараймыз. Ал, давай, бір, үш. Не, енді қазір мынаны қоямын. Қазір сол кезде Хаги Ваги шығады. Ё-моё, достар, ё-моё, мен қоя алмаймын, достар. Ё-моё, ойнап айттым, қоя аламын. Енді лайк басамыз. Давай, достар, бір, екі, үш. Ё-моё, мынау не, достар? Хаги Ваги ма? Не, мынау Хаги Ваги. Хаги Ваги, не істеп жүрсің сен? Ё-моё, Хаги Ваги, нифига себе! Вау, достар, лайк басамыз. Мынандай Хаги Вагиді көрсеңіздер, лайк басамыз. Ё-моё, мынаны қараңыздар, достар, мынау Хаги Вагидің түрі. Мынаны қараңыздар, достар, Майнкрафтта еще ұруға болады екен Хаги Вагиді. Ё-моё, давай та не, тағы Хаги Вагимен сөйлесіп көреміз. Хаги Ваги, yes, no, now. А, ол сөйлей алмайды екен ғой. Ладно, давай, достар, пока. Ё.